أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'alaның қалауымен бүгін екінші дәрісімізді жалғастырамыз. Біз өткенде кіріспемізде иншалла ихсанға қатысты дәрістерді өтеміз дедік. Қалай иманымызды күшейтеміз, қалай намазымызды хушуъпен оқуға жетсеміз, қашан намазымыз дұрыс болса, намазымыз қалай болса солай оқылмаса, намазымызға жеңілдікпен қарамасақ, ол жүрегіміздің тазалануына, біздің жамандықтан, арсыздықтан арылуымызға себепші болады. Алла субханала тағала инна салата танха анил фахшаи вал мункар. Шынайы оқылған намаз жамандықтан, арсыздықтан тыяды деді. Яғни шынайы оқылған кезде ол Алла субханала тағала бұйырғандай оқылған кезде ол адамды міндетті түрде арсыздықтан, жамандықтан тыяды. Ал ол деңгейде оқылмаса тыймайды. Оның ең үлкен дәлелі біздің өзіміз. Қазіргі кезде қанша намаз оқып жүрік, қанша құлшылықтарды атқарып жатырық, бірақ біздің иманымыздың күшейіп жатқаны, мәмілеміздің өзгеріп жатқаны, ақылақымыздың көркемденіп жатқаны өте аз. Бұл да болса біздің құлшылықтарымыз тиісті деңгейде орындалмай жатқанынан. Намазға келейік. Алла субханала тағала иман келтіргеннен кейін екінші бізге ең ұлы ғибадат етіп, құлшылық етіп намазды берді. Намаз несімен басқа құлшылықтардан жоғары етілді? Намаз біріншіден ол Алла субханала тағалаға мінәжат, Алланы зікір ету. Намаздан бірінші мақсат етілетін нәрсе, көзделетін нәрсе Алланы зікір ету. Алла субханала тағала Құран кәрімде айтады: "Ва ақимис салата ли зикри." Мені зікір ету үшін, мені еске алу үшін намаз оқы дейді. "Ва ақимис салата ли зикри." Мені зікір ету үшін, еске алу үшін намаз оқы дейді. Араб тілінде зикір деген нәрсе бар. Және оған қарама-қайшы нәрсе ғафла, яғни ғафлетте болу, бейқамдық. Алла субханала тағала Құран кәрімде ақимис салата ли зикри деп жатса, екінші бір аятта "Ва ла таку минал ғафилин." Ғафлатта болғандардан болма деді. Ғафлатта болу, сіз намазда тұрасыз денеңізбен, бірақ ойыңыздың бәрі басқа жақта. Сіз ғафлеттегі адамсыз, ғафлетте тұрған адамсыз. Өзінің сөйлеп тұрған нәрсесін білмейді, айтып тұрған нәрсесін білмейді. Ол адам ғафлетте тұрған адам. Неге? Себебі ойының бәрі басқа жақта. Тілге жаттанды болып қалған, фатиханы оқиды, артынан жаттанды болып қалған сүрені оқиды, бірақ ойы басқа жақта, ойы шашыраңқы. Бұл адам ғафлетте тұрған адам. Алла субханала тағала ақимис салата ли зикри, мені зікір ету үшін намаз оқы деп жатыр. Намаз оның өзі зікір, Алланы еске алу. Бәріміз білеміз, ислам бірінші келген кезде араб өлкесіндегі сол кездегі адамдар арақ ішетін. Және арақ олардың сүйікті сусындарының бірі еді. Алла субханала тағала аяттар түсірді. Олар арақ жайында сұрайды деді. "Қул фихима исмун кабир ва манафиу линнас." Ода күнә бар, зияндық бар, және адамдарға пайда бар деді. Сататын, олар сөйтіп күнкөріс жасайтын. "Ва исмухум акбару мин нафихима." Бірақ оның күнәсі, зияны пайдасынан көбірек деді. Бірінші түскен аят. Бұны араб тілінде мауиза сәлбия деді. Яғни негативный уағыз. Яғни оның жамандығын айтып жатыр Алла субханала тағала. Тағы бір аятта Алла субханала тағала бізге жүзім жайында айтады, құрма жайында айтады. "Таттахидуна минху сакаран ва ризқан хасана." Сендер ол нәрселерден арақ жасайсыңдар және жақсы ризық аласыңдар деді. Жақсы ризық. Арақ деді және жақсы ризық деді. Арақ жақсы ризық емес екен. Осыдан көптеген сахабалар оның жаман нәрсе екенін түсінді. Бірақ харам ететін аят түспегендіктен де кейбіреулер ішіп жүрді. Одан кейінгі аят қандай аят еді? Бірде бір сахаба намазға мас күйінде шығып қателеседі, аят түседі: "Я юхаллазина аману ла тақарбус салах ва антум сукара." Ей иман келтіргендер, мас халдеріңде, мас күйде намазға жақындамаңдар деді. Намазға жақындамаңдар. Қашан жақындауға болады? "Хатта та'ламу ма тaqulun." Өздерің айтып жатқан нәрсені білетін дәрежеге жеткен кезде деді. Арақ ішіп алған адам өзінің іс-әрекетіне, сөзіне бақылау жасай алмайды. Не айтып жатқанын білмейді. Неге? Себебі ақылдан кеткен. Алла субханала тағала айтып жатқан нәрселеріңді сөздеріңе отчет бере алатындай, сөздеріңді түсінетіндей, өздерің айтып жатқан нәрселеріңе бақылау жасай алатындай дәрежеге жетпейінше намазға жақындамаңдар деді. Мас күйде намаз оқудан қайтарылудың себебі адам
өзінің айтып жатқан нәрсесін білмейтін еді. Адам айтып жатқан нәрсесін білмейтін кезде Алла субханала ва тағала оны намазға жақындама деді. Ал енді біздің мас адамнан айырмашылығымыз қай жерде? Намазда тұрамыз, бірақ өзіміздің не айтып жатқанымызды білмейміз. Ойымыздың бәрі басқа жақта. Маскүнем адамның халі сияқты. Сіздерге бір оқиға айтып берейін. Өзім оқыған мемлекетте бірде намазда тұрған едік. Имам Фатиханы оқып болып, «Валяддаллин» деген кезде біраз адамдар «Амин» деп айтты. Енді ол араб мемлекетінде ол жақта дауысын шығарып айта береді. Артынан суре тіркет. Аллаху алам есімдегісі Ан'ам сүресіндегі аяттар болу керек. Ибрахим алейхиссаламның қиссасы. Ол кісі жұлдызға табынып жатқан адамдарды көреді. Сол кезде айтады, олар сені ойландыру үшін, мен де сендермен бірге табынайын, құдайларың керемет екен. Таң атады, жұлдыздар ғайып болады. Ибрахим алейхиссалам айтады, мен ла ухиббул афилин, бұндай күндіз жоқ болып, түнде болатын нәрсені мен жақсы көрмеймін деді. Бұл құдай болуға лайық емес деді. Яғни әлгілер ойлансын деп жатыр. Фаламма раал қамар. Одан кейін айды көреді. Айды көрген кезде айтады, хада рабби. Міне менің раббым деді. Осыған табынайық онда. Жұлдыз не қыласыңдар? Мін. Одан да айға табыныңдар деді. Ай одан үлкендеу. Бұл жерде ол кісі оларды ойландыру үшін айтып жатыр. Соны түсінейік. Пайғамбар адасып жүрген жоқ. Тек қана әлгілер ойлансын. Бұлардың құдай болуға лайық емес жаратылыстар екенін білу үшін сол нәрсені істеді. Одан кейін таң атты, айда жоқ болды. Ибрахим алейхиссаламның сөзін Алла субханала тағала Құран кәрімде айтады. Фаламма афала қал. Ол жоқ болған кезде айтты дейді. Ла иллам яхдини рабби. Егер Раббым мені тура жолға салмағанда, ла акунанна минал қауми даллин. Мен адасушылардан болар едім деді. Имам сол аятты оқып жатыр. Фаламма раал қамара базиған қала хаза рабби. Фаламма афала қала ла иллам яхдини рабби ла акунанна минал қауми даллин. Деген кезде біраз адамдар Амин дейді. Бір минут алдын Фатиха оқылып болды. Фатиха оқылып болған кезде Амин айтты. Енді артынша басқа аят оқылды. Бірақ бұда да даллин деген сөз келіп еді, ой басқа жақта. Даллин деген сөз келіп еді, Фатиха екен Амин деді. Яғни бұл қандай адам? Ғафлетте тұрған адам. Денесі мешітте тұрғанымен, рухы мешітте тұрған жоқ, ойы мешітте тұрған жоқ. Болмасам арабтар түсінеді. Толық тереңнен түсінбесе де аяттар түсінеді. Валяддаллин деген кезде Аминді айту әдет болып қалған. Бұл жерде дауыс шығарып айтқандардың ықыласы жоқ деген сөз емес. Іштен айтқандары іштен айтқан шығар. Әлі аят оқылып жатыр, бірақ ол Фатиха емес. Ода да даллин деген сөзбен бітеді, қайтадан Амин деді. Естілді, Аминді айтып жатыр. Бұл дегенің ол адам неде тұр? Ғафлатта тұр. Ғафла. Сондай бейқам, көңіл бөлместен намаз оқып жатыр. Алла субханала тағала ақимис салати ли зикри. Мені еске алу үшін намаз оқы деп жатыр. Ал еске алу басқа нәрсе. Ойың бар басқа жақта тұру, ол екінші бір басқа нәрсе. Екеуі екі түрлі нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде айтады. Хадисті имам Насаи рахимахуллах Абу Хурайра радиаллаху анхудан келтіреді. Рубба қаимин лайса лаху мин қиямихи илля сахар. Бір адам намаз оқуы мүмкін дейді. Түндері намаз оқуы мүмкін дейді. Бірақ оның намазынан оған қалатын нәрсе тек қана түнін ұйқысыз өткізуі дейді. Тағы бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Ман лам танхаху салатуху анил фахшай вал мункар лам яздад мин Аллахи илля бу'да. Кімнің намазы оны жамандықтан, арсыздықтан тыймаса, намаз оқуымен тек қана Алла субханала ва тағаладан ұзақтайды дейді. Алла субханала ва тағаладан ұзақтайды дейді. Ондай адам жайында кам мин қаймин хаззуху мин салатихи та'бу ва насаб. Қанша намаз оқушылар бар дейді, бірақ олардың намазынан оларға қалатын нәрсе тек қана шаршау шалдығу ғана дейді. Олар кімдер? Әлгенде ғафлатта тұрып намаз оқығандар. Намазға Алла субханала ва тағаланың сондай ұлы дәреже беруі тек қана бағанағы сыртқы көрінісінде емес, ол Алланы зікір ету. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Бухари, Муслимдер келтірген хадисте намаз оқып жатқан адам Аллаға мінәжат етуші дейді. Мінәжат ету яғни Алла субханала ва тағаламен сөйлесу, орысша обращение дейді. Бұл мінәжат. Намаз мінәжаттығымен абзал етілді. Алла субханала ва тағаламен сөйлесу, сөз қашан жүректен шықса сөз болады. Ал бірақ жүрек жұмыс істеуден шығып қалған, ой басқа жақта, тек қана тіліміз сөйлеп тұратын болса, ол ешқандай сөз болып есептелмейді. Ол Аллаға мінәжат болып есептелмейді. Маңыздысы тілімізбен бір нәрсені қайталау немесе тұрып жату ғана емес. Ол сыртқы іс-әрекеттер. Маңыздысы қандай сезімде тұрып намаз оқып жатырық, қандай халде тұрып, хушуақпен намаз оқып жатырық па, Алланы көріп тұрғандай намаз оқып жатырық па, немесе Алла бізді көріп тұр деген сезімде намаз оқып жатырық па. Мәселе осыда. Ал егер намазымыз ол нәрселермен сипатталмаса, онда біз құлшылығымызбен тек қана Алладан ұзақтаймыз. Алла субханала ва тағала ол нәрседен сақтасын. Біз Алла субханала ва тағала айтқан: "Қад афлахал муъминун аллазина хум фи салатихим хашиун." Құлшылардан болды, намаздарын хушуқпен оқитын муъминдер деген сипаттағы адамдардың қатарына кіре алмай қаламыз. Алла субханала ва тағала бәрімізді
осы нәрселерден сақтасын. Хушу намаздың сифаты. Хушу дегеніміз адамның жан тәнімен, бүкіл ойымен, жүрегімен жалынып, жалбарынып, қорқынышпен үрейдің арасында тұрып, ынта ықыласымен намаз оқу. Осының барлығын жинап келген кезде оны Құранда бір сөзбен Алла субханала тағала келтіреді. Қад афлахал муъминун аллазина хум фи салатихим хашиун. Хушуъпен намаз оқығандар. Алла субханала тағала қабыл ететін намаздың сипаты хушу. Алланы зікір ету үшін намаз оқу. Денеміз михрабта тұрғанымен, денеміз мешітте тұрғанымен, ойымыз, жүрегіміз, көңіліміз басқа жақта тұрса, ол хушуъпен оқылған намаз емес. Ол Алланы еске алу үшін оқылған намаз емес. Намаздан басқа да құлшылықтар бар. Мысалы ораза. Оразада сіз тақуалықты ойлап жүрсеңіз де, жүрмесеңіз де, адамның нәпсісіне ауыр тиеді. Әсіресе жаз күндерінде ораза тұту. Оның өзінің қиындығы бар. Қарны ашады, адам шөлдейді, су ішкісі келеді, шаршайды, шалдығады. Зекет. Сіз зекетті беріп жатқан кезіңізде бір тақуалық сезімде тұрмасаңыз да, оның өзіндік қиындығы бар, машаққаты бар. Қалтадан мал мүліктің шығуы, қалтаңыздан ақшаның шығуы, оның өзі нәпсіге ауыр тиеді. Қажылықта тура сондай. Қажылықтың өзінің қиындығы бар. Ал намаздың қандай қиындығы бар? Үйреніп қалған адамға намаздың ешқандай машаққаты жоқ. Бірақ не үшін намаз барлық басқа құлшылықтардан абзал етілді? Мұсылманның бірінші сипат етілді. Бекерден бекерге ме? Жоқ, ол мінәжат. Алланың хұзырында тұру, Алламен сөйлесу. Алла субханала тағала оразаны болсын, зекетті болсын, қажылықты, басқа да құлшылықтың түрлерін жер бетіне уахи етіп түсірді. Бірақ намаз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ми'радж кешесінде аспанға көтерілген кезде парыз етілді. Намаз әрбір мұсылманның ми'раджы. Ол намаз оқумен ми'раджға көтеріледі. Ол солысымен абзал етілді. Ал егер мәселе тек қана тілдің сөйлеуінде, іс-әрекеттерде болатын болса, ода ешқандай қиыншылық жоқ. Тек қана мәселе сол болатын болса, онда басқа ибадаттар намаздан артық болар еді. Себебі олардың өзіндік қиыншылығы бар, машаққаты бар. Намаздың абзал етілуі, намаз бірінші Аллаға мінәжат. Ол ми'радж, адамның Алланың хұзырына көтерілуі, Алла субханала тағаламен сөйлесуі. Ал ғафлатта тұрып оқу ешқандай ми'радж емес. Ол Алла субханала тағаламен сөйлесу емес. Мысал, адам кейде шаршап ұйқысы келіп жатады. Жанында біреу әңгіме айтып жатса, шала-шала естіп тұрады. Сөйлеп жатса, естіп жатсың ба? Естіп жатырмын деп қояды. Бірақ өзінің көзі жұмылып қояды. Бір кезден сөйлеп қарап қалса, анау қорылдап ұйықтап жатады. Бұл адам екінші адаммен сөйлесіп жатқан жоқ. Оның сөзін әйтеуір шала естіп, соған жауап бергендей болып жатыр. Яғни сөзде ғафлатта. Адамда егер намазында хушуа болмаса, осыны істеп жатқан адамда, яғни ғафлатта тұрған адам. Алла субханала тағала «Уәлә такун минал ғафилин» деді. Біз намазда тұрып «Ихдина сиратал мустақим», Раббыммен тура жолға бастай көр дейміз. Тіл айтып тұрғанмен жүректе ол болмаса, ол ешқандай бір дұға емес. Намаз әрі дұға. Ал дұға жүректен шығатын нәрсе. Намазда біз руку жасаймыз, сәжда жасаймыз. Намаз қиямнан, рукудан, сәждадан тұрады. Руку дегеніміз не? Сәжда дегеніміз не? Алланы ұлықтау. Алланың ұлықтығын мойындап, басты жерге қою, кішірею, ta'zim, яғни Алланың ұлықтығын сезіну. Бізде фиқи бір мәселе бар. Бір адам намаз оқып жатса, алдынан екінші біреулер өткен кезде оларға бір қиыншылық тумасын басқа деп, мысалы қазір намаз оқып жатыр, үстінің артында тұрады. Оны фиқ бабында сутра дейді. Сутра, яғни алдыңызға бір нәрсені қойып оқу. Сізге бір адам келіп айтса, сен алдыңа қойып қойған нәрсеге табынып жатсың ба десе, сіз не десіз? Жоқ, мен оған табынып жатқан жоқпын. Мен Аллаға табынып жатырмын. Сен ананы алдыңа қойып қойдың ғой. Соған сәжде жасап жатсың ғой. Яғни адам дуалдың алдында тұрады, немесе үсті, немесе басқа нәрсені алдына қойып сәжде жасайды. Сіз дуалға табынып жатсыз ба? Сіз үстіңге табынып жатсыз ба? Немесе алдыңызға қойып қойған, мысалы кейде бір үйлерде болса жастық қойып жатады. Сол жастыққа табынып жатсыз ба? Әлбетте жоқ. Неге? Себебі сіз ниетіңізде Аллаға табынып жатсыз. Ниетіңізде Аллаға сәжде жасап жатсыз. Ал енді сәждеде тұрған кезіңізде ойыңыз басқа жақта жүріп, сәжде жасауыңыз Аллаға құлшылық болып есептелетін болса, онда алдыңызда тұрған нәрсеге де сәжде жасау болып есептеледі. Сіз ойыңызда ол нәрсеге сәжде жасап жатқан жоқсыз, ниетіңізде. Бірақ ол нәрсе алдыңызда тұр. Сіз Аллаға сәжде жасап жатырмын деп жатсыз. Неге? Себебі сіз ниетіңіз Аллаға сәжде жасау. Ал енді сіз ойыңызда Аллаға сәжде жасау болмаса, бірақ ол Аллаға сәжде жасау болып есептелетін болса, онда алдыңызда тұрған нәрсеге де сәжде жасау болып есептеледі. Ойыңызда жоқ болса да. Яғни біздің алдымызда тұрған нәрсеге сәжде жасауымыз бен Аллаға сәжде жасауымызды айыратын нәрсе не? Ол біздің ниетіміз, біздің жүрегіміз, біздің пікіріміз. Оқып жатқан кезде,
шынымен Аллаға сәжде жасап жатқанымызды сезіну, шынымен Аллаға жақындап жатқанымызды сезіну. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадисінде ақрабу ма якунул абду илаллахи ва хуа сажид, пенденің Аллаға ең жақын болатын уақыты сәждеде дейді. Сол жақындықты сезіну, сол шынайы сәжде. Ондай болмаса, онда ол сәжде емес. Бағанағы зекет, қажылық, ораза деп жатыр. Оның өзінің машаққаты бар. Қалтадан ақша шығудың өзінің машаққаты, қиындығы бар. Дүниені адам қатты жақсы көреді. Дүниенің шығуы қолдан адамға ауыр тиеді. Бірақ сол ауыр тиіп жатқан дүниенің шығуының өзінде Алла субханала тағала ла яналаллаха лухумуха ва ла димауха валаки яналуху тақуа минкум. Алла субханала тағалаға құрбандықтарыңның еті де жетпейді, қаны да жетпейді деді. Құрбандық жайында айтады. Құрбандық, сіз қалтаңыздан 30 мың 40 мың теңге шығарып, қой алып, қошқар алып, көбірек ақша шығарып, өгіз алып, түйе алып Алла жолында сойып жатасыз. Алла субханала тағала сол ақша шығатын қиын құлшылықтың өзінде айтады ла яналаллаха лухумуха ва ла димауха. Сен сойып жатқан нәрсенің еті де жетпейді, қаны да жетпейді деді. Жететін нәрсе валаки яналуху тақуа минкум, сендердің тақуалықтарың жетеді деді. Сол ибадатты жасап жатқан кездегі сезімдерің, қандай сезімде тұрып істеп жатсың, ниетің қаншалықты күшті, сол жетеді деді. Алла субханала тағала соған сауабын береді деді. Ал енді адамның жанына бататын құлшылықта ондай болатын болса, онда намазда одан да үлкенірек болу керек. Алла субханала тағалаға жететін, Алла субханала тағала бізге сауабын беретін намаз хушуъпен оқылған намаз. Басқа ибадаттардан абзал етілу себебі оның мінәжат болуы. Алла субханала тағала аллазина хум фи салатихим хашиун, хушуъпен намаз оқитындар еді. Хушуъ ихсан дәрежесінде тұрып намаз оқу. Ол мен Алла көріп тұр, Алла мен бақылап тұр, Алланың алдында тұрмын деп намаз оқу. Біздің намазымыздың рухы хушуъ. Егер хушуъ кетсе, ол намазда рух жоқ, жай ғана іс-әрекет болып қалады. Ал ондай намаз Алла субханала тағаланың алдында қабыл етілген намаз емес. Имам Бишр ибн al-Харис рахмахуллах, ол кісіден Абу Талиб al-Макки риуаят етеді. Олар Суфиян ас-Саури рахмахуллахтан риуаят етіп айтады. Суфиян ас-Саури үлкен имам Абу Ханифа рахмахуллахтарға замандас болған мухаддис, фақих ғұламалардан. Сол кісі айтады: "Ман лам яхша фасадат салату." Кімде-кім хушуъпен намаз оқымаса, оның намазы батыл деді. Намазы бұзық деді. Және имам Хасан ал-Басри рахмахуллах айтады: "Куллу салатин ла яхдуру фиха ал-қалбу фахия иля ал-уқубати асра." Қандай да бір намаз, оны сіз жан тәніңізбен, жүрегіңізбен, ықыласыңызбен оқымасаңыз, сіздің сол үшін жаза алуыңызға ол намаз жақынырақ дейді. Сауап емес. Енді бұл дүниенің әші мысалын келтіріп көрейік. Бір күн әйеліңіз: "Сен мені жақсы көресің бе?" дейді. Сен айтасыз: "Ой, жақсы көрем, өлем, сүйем, күйем, сенен басқа ешкім керек емес" деп айтып жатыр. Ал сол кезде сіз жүрегіңізде басқа бір кездегі мектептегі бір танысыңыз, немесе университетте танысыңыз, немесе басқа бір өткен бір әйелді басқаны есіңізге алып тұрсаңыз, қап соған үйленгенім де, соны сағынып тұрсаңыз, әйеліңіз егер сол сіздің жүрегіңіздегіні білетін болса, ол не дейді? Айтады ғой: "Сен жалғаншысың" дейді. "Қандай оңбаған адамсың" дейді. Неге? Себебі тілден шығып жатқан нәрсені жүрек растап тұрған жоқ. Муаз ибн Джабал радиаллаху анху айтады: "Ман арафа ман ала яминиhi ва шималиhi мутааммидан ва хуа фи ссалати фала салата лах." Кімде-кім намазда тұрып, әтейлеп өзінің оң жағында кім тұрғанын, сол жағында кім тұрғанын біліп тұрса дейді. Жаныма кім келді, қалай тұр, қалай намаз оқып жатыр. Бізде өкінішке орай қазір бізде мұсылмандарда ауру болып қалған. Намазда тұрамыз, бірақ басқа біреудің намазын аңдып тұрамыз. Кім келді, қалай тұрды, қалай кетіп жатыр, қолын қалай қойып жатыр, қай жеріне қойып жатыр, соны аңдып тұрамыз. Муаз ибн Джабал радиаллаху анху айтады: "Кімде-кім әтейлеп намазда тұрып, өзінің оң жағында немесе сол жағында тұрған адамды біліп тұрса дейді, фала салата лах, ол адамға намаз жоқ дейді. Ол адамға намаз жоқ. Не себебі? Оның ойы жан жағындағы адамдар. Оның ойы Алланың алдында тұрмын деген ой емес. Шынайы Алланың алдында тұрған адам басқа нәрселерді байқамайды. Патшаның алдына кірген адам оның уәзірлерін байқамайды. Жандағы адамдардың киімдері қандай екенін байқамайды. Алдында дірілдеп тұрады. Сөзімнен кетіп қалмасам екен, бір сөзін тыңдай алмай қалып тағы бір сөгіске ұшырап қалмасам екен, яғни қалтырап дірілдеп тұрады. Намазда да тура сондай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям имам Абу Дауд, Насаи ибн Хиббандар, Аммар ибн Ясир радиаллаху анхудан риуаят еткен хадисте айтады: "Иннал абда ла юсалли ссалах, ла юктабу лаху судусуха ва ла ушруха." Бір адам намаз оқиды дейді, бірақ оның намазының оған 6-дан 1-і де немесе 10-нан 1-і де жазылмайды дейді. Ол қандай намаз? Хушуъпен оқылмаған намаз. Хушуъ бұл намаздың ішкі шарты. Бізді жамандықтан тыятын намаздың негізгі шарты, намаздың рухы, ол хушуъ. Ғұламаларымыз айтқандай, ең болмағанда хушуъ, намазда тұрған сезіну,
Аллаху акбар деп такбир тахрима жасап намазға кіріп жатқан кезде болу керек деді. Адам мен намазға кіріп жатқан кезде өзінің намазға кіріп жатқанын, намазға тұрып жатқанын сезінбесе, онда ол Аллаху алам қандай намаз екен. Біз Аллаху акбар деп қолымыз көтерген кезде, яғни Алла ұлық, Алла барлық нәрседен ұлық, дүниеден де, мал мүліктен де, бала шағадан да барлық нәрседен ұлық деп Алланың ұлықтығын сезініп, өзімізге басқа нәрсені ойлауды харам етіп намазға кіреміз. Сол уақытта хушуа болмаса, онда ол намаз қабыл емес дейді. Енді тек қана кіріп бара жатқан кезде намазда тұрғаныңыз сезініп, ар жағына кіргеннен кейін ойыңыз қайттан шашырап кетіп жатса, бұл намаздың мысалы паралич адамның мысалы сияқты. Паралич адам бар, басы қимылдайды, денесі қимылдамайды. Ол адам тірі ме? Жан бар ма әйтеуір? Жан бар, енді ол өлі емес, бірақ өліге жақын. Себебі басынан басқа оның еш жері қимылдамайды. Біз намазда тұрған кезде қандай сезімдерде болуымыз керек? Оны ғұламаларымыз көптеген сөздермен келтіреді, бірақ жинап келген кезде 6 сезім. Адамда хушуа болу үшін мына 6 сезімде сезіну керек намазда тұрған кезде. Біріншісі худурул қалб, жүректің бірге болуы намаз оқып жатқан кезде. Екіншісі ат-тафахум, оқып жатқан нәрсені түсіну. Одан кейін үшіншісі ат-таъзим, яғни ұлықтау. Одан кейін хайба. Хайба дегеніміз сескену дейміз бе, оның не екенін түсіндірген кезде иншалла түсінікті болады. Одан кейін ар-ража, үміт сезімі. Үмітте намаз оқу, үміттеніп. Одан кейін келетін әл-хая, ұялу. Адамның намазы хушуапен оқылу үшін осы сезімдер болуы керек. Худурул қалб біріншісі. Худурул қалб дегеніміз не? Худурул қалб намазға кірген кезде жүректен, сол намазға қатысты, ахиретке қатысты нәрселерден басқаның барлығын шығару жүректен. Яғни тахлия, босату жүректі. Бізде нәпсіні тазалау білімінде мынандай терминдер бар. Тахлия дейді, тахлия. Тахлия дегеніміз босату. Яғни мысалы бір ыдыс болса, ыдыстың ішінде бір нәрсе толып тұрса, сіз оған басқа нәрсені құя алмайсыз. Бірінші ыдысты босату керек. Ыдыс босағаннан кейін орнын басқа нәрсемен толтырасыз. Адамның жүрегінде ширк болса, таухид кірген кезде ширк шығу керек. Адамның жүрегінде тәкаппарлық болса, кішіпейілдік кірген кезде тәкаппарлық шығу керек. Тәкаппарлықпен, кішіпейілдік, ширкпен таухид бір жерде жиналатын нәрселер емес. Бірінші тахлия, босату. Худурул қалб дегеніміз намазға кірген кезде намаз және намазға қатысты, ахиретке қатысты ой пікірлерден басқа нәрсенің бәрін жүректен шығару. Бұл худурул қалб делінеді. Одан кейін екіншісі ат-тафахум, түсіну. Яғни адам кейде намазда тұруы мүмкін, намазда тұрғанын ойлап тұрады, ой басқа жақта жүрген жоқ, оқып жатқан әріптеріне көңіл бөліп тұрады, бірақ оның жүрегі мағынасымен бірге болмайды. Имамдарымыз айтады, бұл нәрсе әсіресе көбінше Құран жаттайтын адамдарда болады деді. Құранды әріптерін дұрыс оқу, әрібін дұрыс шығару, жуандығын, жіңішкелігін, мәдді толық созу, сол нәрсеге қатты көңіл бөліп кеткен кезде ол аяттың мағыналарын басқаларын ұмытып қояды деді. Тек қана сыртқы көрінісімен айналысып қалады. Бұл да бір ауру. Құран оқудан негізгі мақсат оны тәдәббүр жасау, түсіну, ұғыну. Алла субханала тағала афала ятадаббаруна ал-Құран, олар Құранды түсінбейді ме? Ам ала қулубин ақфалуха, немесе олардың жүректерінде құлып бар ма деді. Яғни кейде біз әріптерге көңіл бөліп тұруымыз мүмкін, бірақ мағынасын ойлап тұрмаймыз. Тафахум дегеніміз адам оқыған нәрсесін түсініп, сол оқыған нәрсесіне орысша айтқанда реагировать ету. Тозақ аяттар оқылған кезде соны сезіну, жәннат аяттары оқылған кезде бір үміт етіп, соған талпыну, сананы оқып жатқан кезде, фатиханы оқып жатқан кезде, субхан раббил азим деген кезімізде Алланың ұлықтығын сезіну, осы нәрселердің барлығын тафахум дейді. Одан кейін ат-таъзим, ұлықтау, ұлылығын сезіну Алла субханала тағала. Ұлықтау худурул қалб, одан кейін түсіну, ұғыну, одан кейін келетін нәрсе. Адам бұл дүниеде өзінің қызметшісіне сөйлеуі мүмкін. Келіп алып бір нәрселерді бұйырады. Бұйырған кезде сөзін сөйлеп жатыр және ойы сөзімен бірге тапсырмалар беріп жатады. Не ойы басқа жақта емес, сол сөйлеп жатқан сөзінде сөзін түсініп тұрады, бірақ ол жерде өзінің қызметшісін ұлықтап тұрған жоқ. Яғни біз Алла субханала тағаланың алдында тұрған кезімізде бізде бірінші худурул қалб, жүрегіміз бірге болу керек, түсінуіміз керек, және одан кейін ұлықтау сезімі, Алланың ұлықтығын сезіну болу керек. Одан кейінгісі хайба дейді. Хайба дегеніміз не? Хайба Алланың ұлықтығынан туындайтын қорқу. Мысалы, адам бұл дүниеде көп нәрселерден қорқады. Табиғи қорқу. Жыланнан қорқады, қабаған иттен қорқады, шағып алатын нәрселерден қорқады. Бұны хауф табиғи дейді. Яғни табиғаттағы қорқу. Ғұламаларымыз хауфты қорқуды екіге бөледі. Хауф дини қорқу және табиғи қорқу. Адам бағанағы иттен қорқады, жыланнан қорқады, тағы да басқа жыртқыш-аңдардан қорқады. Бұл табиғи қорқу. Бірақ Алладан қорқу ол ондай қорқу емес. Ол ұлықтау қорқуы. Ұлылығын сезініп қорқу. Яғни хайба дегеніміз Алла субханала тағала ұлықтығын, Алланың шынайы Рабб екенін сезінуден туындайтын қорқу. Бізде ұлықтау болу керек, және ұлықтаудан кейін Алладан қорқу
болуы керек. Одан кейінгісі үміт. Біз Алла субханала тағаладан қорқамыз, бірақ қорқумен бірге үміт етеміз. Тек қана қорқу емес. Мысалы, бұл дүниеде небір адамдар бар, жауыздар бар, кезінде неше түрлі диктаторлар өтті, Сталин басқа сияқты. Адамдар олардан қорқатын, оларды ұлықтайтын, бірақ бір жақсылық үміт етпейді. Біз Алла субханала тағаланың ұлықтығын мойындаймыз, Алланың ұлықтығын сезінеміз, және сол себепті Алладан қорқамыз. Бірақ тек қана адам қорқынышпен өмір сүрмейді. Бізде тепе-теңдік болу керек. Әл-хауф ва раджа, қорқыныш және үміт. Адам қорқынышы басып кететін болса, тек қана онда ол адам Алланың жақсылығынан, Алланың рахметінен күдер үзіп қояды. Алла субханала тағала Құран кәрімде ла тайасу мин раухиллах, Алланың рахметінен күдер үзбеңдер деді. Оны кімдерге айтып жатыр? Тағы бір аятта Алла субханала тағала айтады: "Қул я ибадияллазина асрафу аля анфусихим ла тақнату мин рахматиллах". Асрафу аля анфусихим, яғни күнә істеуде шектен шыққандар. Алла субханала тағала соларға айтып жатыр: Алланың рахметінен күдер үзбеңдер деді. Қашан адам Алланың рахметінен күдер үзеді? Тек қана қорқыныш болып кететін болса, ой, мен өлдім, болды, мен Алла ешқашан кешірмейді. Бұл ой Алла жайында жаман ой. Алла субханала тағала ла тақнату мин рахматиллах, рахметінен күдер үзбеңдер деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи хадисінде келген бір кісі 99 адам өлдіріп, бір молдаға барады. Мен 99 адам өлдірдім, мен тәубе етсем, Алла мен тәубемді қабыл етеді ме деді. Ой, сен құрыпсың ғой, бол, сен тәубеңді қабыл етпеді деп еді. Онда сені мен 100 болсын деді, онда өлдіріп тастайды. Сөйтіп басқа біреу барған кезде Алла субханала тағала хадисте келгендей, таудай күнәмен келсең де мен оны кешірем деді. Шынайы тәубе жасасақ, Алла субханала тағала қандай да күнә болсын кешіреді. Серік қосудың өзінде Алла шынайы тәубемен кешіреді. Менің кешірілмейтін күнәм бар деп ойлау, ол Алла субханала тағаламен әдепсіздік. Омар радиаллаху анху айтады: егер қиямет күні 1000 адам келтіріліп, соның 999-ы жәннатқа кіреді, біреуі тозаққа барады десе, сол бір адам мен болып қалам ба деп қорқам дейді. Және екінші бір 1000 адам келтіріліп, соның 999-ы тозаққа барады, біреуі жәннатқа кіреді десе, сол біреуі мен болам ба деп үміт етем дейді. Адамда үрей мен үміт бірдей жүру керек. Қашан қорқыныш басым келуіне болады? Адам, ғұламаларымыз айтады, кәртейсе, бірақ күнәлар көп болса, ол сәл қорқынышты басым етпесе, тәубе етуі де қиын болып қалады деді. Ол кезде мен көрімнен төрім жақын қалып, қой тәубе етейін деп, ол адамда қорқыныш басым болу керек деді. Бірақ ешқашан үміт басым болып кетпеу керек. Себебі үміт басым болып кетсе, адам амалды тастап қояды. Қазіргілер бар, Құдай кешіреді, Құдай рахман, рахим, Алла мейірімді, рахымды. Тек қана сол мейірімділікке, рахымдылыққа қатысты аяттарды ғана көреді. Ал Алланың азабының ауыр екені, тозақтың азабы қиын екендігі, ол аяттарды көрмейді. Адамда тек қана үміт басым болатын болса, тәубеге келу қиын. Мысалы, бағана Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям келетін хадистер бар. Пендем, егер сен тәубе күнәңмен маған келсең, бірақ маған шерік қоспасаң, мен оның барлығын кешіріп жіберем деген Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Алла субханала тағаладан сондай хадис құдсилар риуаят етеді. Ғұламаларымыз айтады, бұндай хадистерді біз тәубе етуші адамның көзімен оқуымыз керек деп. Күнә жасағысы келген адамның көзімен емес деді. Енді тәубе етуші адам сол хадистерді оқыған кезде ода үміт пайда болады. Алла кешіреді екен деп ода бір шабыт пайда болады. Сондай адамның көзімен оқу керек деді. Күнә жасағысы келген адамның көзімен емес. Күнә жасағысы келген адам көзімен оқитын болсақ, жазулы тұр екен ғой, әйтеуір серік қоспасақ болды екен ғой, иманымыз дұрыс болса болды екен ғой. Бұндай көзбен оқитын болсақ, біз әлбетте күнәға түсеміз. Яғни бізде хауф болу керек, қорқу, және сонымен бірге ар-раджа, үміт болу керек. Одан кейінгісі және соңғысы әл-хая, ұялу. Алла субханала тағаланың ұлықтығына жараса ибадат жасай алмағанымыз үшін, өзіміздің ішіміздің сондай кір екенін, жамандығы үшін Алла субханала тағала соны көріп тұрғанын біліп, сезініп, Алла субханала тағаладан ұялу. Алла субханала тағала я'ламу хаинатал а'юн, көздердің қиянатын біледі. Ойлап қараңызшы, сіз көшеде кетіп бара жатсыз, жаныңыздан бір жеңіл киінген әйел өтті. Сіз нәпсіңізге беріліп, көз зинасына түстіңіз. Жаныңыздағылардан ұяласыз. Ұялмайсың ба, не басыңды ұрып қарап жатсың деп. Ұяласыз да көзінің қиығын салып бір қарап қояды. Бір қарап қойып өтеді. Немесе машина айдап отырса, боковой әйнектен бүйтіп қарап қояды. Жаныңыздағылар оны сезбейді. Бірақ Алла субханала тағала көздердің қиянатын біледі. Ва ма тухфис судур, көкіректерде жасырынып отырған нәрсені біледі. Адамдар сыртқы жағымызды білсе, Алла субханала тағала біздің ішімізде не тұрғанын, біз сол Алланы қаншалықты ұлықтап тұрмыз, соның бәрін біледі. Бізде әлбетте ұялу пайда болу керек. Себебі біз Алла субханала тағала бұйырғандай Алланы ұлықтап жатқан жоқпыз. Намаздарымыз Алла субханала тағаланың ұлықтығының дәрежесіне сол деңгейдегі намаздар емес. Бір ғұламаның келтірген мысалы бар. Бір күні тышқан түйені жақсы көріп қалыпты деді. Түйеге махаббат қояды. Тышқан ақын екен, сөзге шебер екен. Тышқан еркек болу керек, себебі әйелдер құлағымен сүйеді дейді ғой.
өлең шумақтарын жазады түйеге арнап. Өлдім, күйдім, сүйдім, сен анаған теңсің, сен мынаған теңсің деп. Оны естіген түйе тышқанға сынады ғой. Сөйтіп тышқан түйені үйіне алып келеді. Үйіне сыйдыра алмайды. Тышқанның үйі мәлім. Түйе мына жағынан көреді, мына жағынан көреді, болмайды. Соңында тышқанға айтады: сен махаббатыңа жараса үй соқ дейді. Немесе үйіңе жараса өзіңе махаббат таңда дейді. Үйіңнің түрі мынау, маған махаббат қойып жатсың дейді. Не сол махаббатыңа жараса үй соқ, не сол үйіңе жараса өзіңе махаббат таңда дейді. Сонда ол кісінің айтпақшы болып жатқаны: сен дейді, Алланың ұлықтығына жараса сол деңгейде намаз оқы дейді. Немесе сол намазыңа жараса өзіңе басқа нәрсе тауып ал дейді. Немесе намазыңа жараса өзіңе басқа нәрсе тауып ал, құлшылық жасайтын. Алла сақтасын. Яғни біздің құлшылықтарымыз, намаздарымыз Алла субханала тағаланың ұлықтығының дәрежесінде болмайды. Біз сол үшін ұялуымыз керек Алла субханала тағала. Соңғы сезім ол бізде ұялу. Бұл сезімдерге себеп болатын нәрселер бар. Біз біріншісі қандай сезім дедік? Худурул қалб, жүректің бірге болуы. Жүректің бірге болуының бір себебі бар. Араб тілінде оны химма дейді. Химма яғни қызығушылық, ұмтылу, сол нәрседе пайда бар екенін сезіну. Адам не нәрсеге қызықса, сол туралы көп ойлайды. Адамның ойы қызығуына, махаббат қойған нәрсесіне байланысты. Адам не нәрсеге махаббат қойса, сол нәрсені көп ойлайды. Біз намазда тұрған кезде ойымыз, пікіріміз намазбен бірге болмаса, онда біздің пікіріміз істемей тұр деген сөз емес. Пікіріміз басқа жақта жүр. Өзі үшін маңызды болған нәрседе жүр. Яғни адамның пікірі жүрегінде нені маңызды деп сезінсе, соның төңірегінде жүреді. Намазда худурул қалб болу үшін бізде Құранда Алла субханала тағала айтқандай: "Уал ахирату хайру ва абқа". Ахирет жақсырақ, бұл дүниеден барлық нәрседен жақсырақ. Және ахирет қалушы, мәңгі деген иман болу керек. Бұл дүниенің барлық нәрсесінен ахиреттің хайырлы екенін. Қашан біз соны білсек, біз үшін сол маңызды болса, сол кезде жүрегіміз сол жайында ойлай бастайды. Бұл дүниенің еш нәрсе тұрмайтынын білетін болсақ, яғни адам дүниеге махаббат қойса, дүниені ойлайды. Бұл сезімдерге себеп болатын нәрселер жайында келесі дәрісімізде иншалла айтамыз. Алла субханала тағала бәрімізге пайдалы нәрсені естуді, пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал қылуымызды, амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдик, нашһаду ан ла илаха илля ант, настағфирук ва натубу